Тамыз би сүтінен дайындалған Қырғызстан көшпенділері пайдаланған сусын. Жазда жылқы өсірушілер бүкіл отбасымен жайлы деп аталатын таулардағы жазғы жайылымдарда тұрады. Мұнда Шинкурчак шатқалында Қымыз Фест 2023 фестивалі өтуде. Мұнда қымыз дайындау бойынша мастер-класстарға баруға болады. Мен әдемі Шинкурчак жайылымында өтетін осы керемет мерекеге арнайы келдім. Мен мұнда фестивальсіз сауықтыру үшін бие сүтін ішуге келемін. Сонымен бірге таза ауамен демалып тыныстаймын. Өз өнімдерін елдің барлық өңірлерінен қымыз өндіретін 16 ірі және шағын компания келген. Кейбіреулер дәстүрлі ағаш машабақтарды пайдаланып қымыз дайындау тәсілдерін көрсетеді. Бізде осындай майшұңқырлар болады. Олар бір тырнақсыз жасалады. Арнайы қол өнершілер біздің әкелеріміз қалдырған мұрадан айнымайды. Мұндай бөшке негізінен жайылымдарда қолданылған. Сүт құйып араластырып оны қымыз етіп жасады. Майшұңқырының одан да көне түрі жануарлардың терісінен жасалған. Бұл майшұңқыры ешкі терісінен жасалған. Қырғыздар оны қымыз толтырылған, атпен алып жүруге де ыңғайлы болған. Атқа бірден екі сүт ұтысы қойылады, ал сақтау үшін сиыр терісінен майтартқыш жасалды. Қымыз дәмі биенің қандай шөп жегеніне байланысты. Биік таулы жайылымдар ең жақсы деп саналады, өйткені онда әртүрлі шөптер өседі. Қымыз аздап қышқыл дәмге ие, сонымен қатар құрамында сүт қышқылының ашытуына байланысты алкоголь бар. Дәмге тұндырылу дәрежесі де әсер етеді. 4-5 сағат бойы тұндырылған қымыз қышқыл және жеңіл емес. Сол әдетте әйелдер мен балалар пайдалануға жарамды. Ер адамдар бір күндік сусынды жақсы көреді. Фестиваль аясында мал жәрмеңкесі де өтті. Онда жылқы өсірушілер өздерінің ең жақсы жануарларын таныстырды. Біздің шарамыздың мақсаты рухты жандандыру, халқына келтіру, халықтың рухын көтеру. Восстановление национального духа, поднять дух народа. Фестивальдегі ойын сауыққа ұлттық ойындар, әуендер мен билер де кіреді. Марко Хекер әкесінен Рейн өзенінің жағасындағы орта ғасырлық Кронштейн сарайын басқаруды қабылдағаннан бері ол бірқатар қиындықтарға тап болды. Бұл жаһандық пандемия, энергия бағасының жарылғыш өсуі және өзендегі су деңгейінің төмендеуі. Марконың айтуынша аймақтың инфрақұрылымы құлдырап жатыр. 2022 жылы құлыпқа қонақтарының үштен бірін жеткізетін екі жүк тасымалдау компаниясы өзеннің таяз болуына байланысты рейстерді ішінара тоқтатты. Ағымдағы маусымда ол осындай сценарийді күтеді. Кейбір жағдайларда кемелер пирстің жанындағы түбіне соғылып, зақымданды. Бұйыл өкінішке орай жағдай айтарлықтай өзгермесе, дәл солай болады. Төмен су маусымы енді ғана басталады. Рейн деңгейі әдетте күздің басында ең төменгі деңгейге дейін төмендейді. Климатологтардың айтуынша, құрғақшылық бірнеше жылдан бері жалғасып келеді. Негізінен келесіде қыста жаңбыр жауып, тоғандарды толтырады, ал жазда қатты ыстық пен күн түскен кезде су қайтадан кебеді. Бұл Еуропа үшін әдеттегі цикл, бірақ қазір ол бірнеше жыл бойы бұзылды. 2018 жылдан бастап біз суық ұмалары қыста толмайтынын көреміз. Су деңгейінің өзгеруі тым үлкен. Енді өзенде жүк тасымалдаудың орнына компаниялар жүк көліктеріне немесе пойыздарға ауысады. Мен Дунай арқылы көп саяхаттадым. Әрқашан бұл өзен жаңбырға байланысты деп шағымдандық. Әрқашан ауа райын бақылау керек болды. Бұрын Рейнде мұндай нәрсе болмаған еді. Рейн әрқашан мұздықтармен Констанс көлімен қоректенеді. Су баяу батып кетті. Ал енді Рейн Дунай сияқты жаңбыр өзені. Егер жаңбыр болмаса, мұздықтар жоғалып кеткендіктен су да болмайды. Кеме қатынасы кооперативі инфрақұрылымды өзгерту керек дейді. Мысалы, кемелер тереңірек түсу үшін жағалаудан алыс айлақтар салу. Бұрын кейбір нәрселер дұрыс жасалмаған. Үлкен кемелер үлкейе түсті, ал кейбір жағдайларда олар осы су деңгейінде маневр жасай алады. Кішкентай кемелер ең төменгі деңгейде жүре алады. Қазба отын өндірушілері өзен көлігінен бас тарту және темір жол көлігіне ауысу қиынға соғатынын атап өтті. Бұл өте қиын. Осы тұрғыдан алғанда біз тасымалдаудың аралас тәсілін қолдануға тырысамыз, бірақ бұл шикізатты жеткізудің негізі біз үшін кеме қатынасы болып қала береді. Ұзындығы 1230 шақырым болатын ішкі өзен тасымалдаудың 80% көлік артериясы. Ол неміс экономикасы үшін маңызды рөл атқарады.
футбол жанкері Афина маңындағы Неа Филадельфия стадионының жанында жаппай төбелес кезінде қаза тапты. Афина клубы мен Хорватияның Динамо Загреб клубының жанкерлер арасында қақтығыс бол. Майкл есімді 29 жастағы кер адам пышақ жарақатын алған. Үш грек және бес хорват жанкері зардап шеккен. Олар ауруханада. Полицияның мәліметінше Грецияға шамамен 100 немесе 1200 хорват жанкер келген. Олар клубтың жанкерлеріне шабуыл жасады. Олардың арасында әйелдер мен балалар да болған. Бұзақылар клубтарды қолдан жасалған жарылғыш құрылғылар мен пышақтарды іске қосты. Сонда қоқыстарды өртеп көліктердің әйнектерін сындырды. Тәртіп сақшылары тәртіпсіздіктерге қатысқан 98 адамды қамауға алған. Бұл негізінен хорваттар. УЕФА матчты келесі аптаға ауыстырды. Осы уақытта полицияның өзінде ішкі тергеу басталды. 7 қызметкер жұмыстан шеттетілді. Көптеген грек, оның ішінде футбол жанкерлері полицияның хорваттардың келуі туралы білгеніне ашуланады. Бірақ зорлық-зомбылықтың алдын алмады. Полиция әрқашан бақылау отырады. Ұйымдастырылған жанкүйерлер бір жерге баруға тырысқан сайын полиция оларды тоқтатады. Хорватиядан келген 100-200 адамнан тұратын топ 19 сағат ішінде үлкен қашықтықты жүріп өтіп, Аттикаға еркін келді ме? Тергеу қажет. Болған оқиға грек билігін тағы бір рет күтпеген жерден ұсталғанын көрсетеді. Оқиғадан кейін УЕФА хорват жанкүйерлерін Афина мен Загреб командаларының кездесуіне жіберуге тыйым салды. Ал Греция билігі матчты жанкүйерлерсіз өткізуді талап етті. Футбол матчтарына дейінгі және кейінгі төбелестер мен тәртіпсіздіктер Грекияда бұрыннан келе жатқан күрделі мәселе. Сонымен өткен жылы Салоникада 19 жастағы жанкүйер қайтыс болған еді. Осыдан кейін ел үкіметі болашақта қайғылы жағдайларды болдырмау үшін спорт секторын реформалауға уәде берді. Ешкі мен тауық өсіретін қытайлық фермер Джоу Лу су тасқынына дейін 1500 бас мал мен құс өсірді. Енді 20-30 ешкі қалған. Көпшілігі суға батып кетті немесе қашқан. Джоудың өзі соңғы күндері өлген жануарлардың өлекселерін шығару мен сондай-ақ Балшық теңізін тазартумен айналысуда. Менің көңіл күйім туралы не айту керек? Мен сезімдер мен эмоцияларға толы. Жағдайды бастан кештім. Тек өлгім келеді. Фермер тұратын Чжоу қаласы Қытайдың солтүстігінде Даксури тайфунынан туындаған су тасқынынан қатты зардап шекті. Алдымен элемент оңтүстік аймақтарға, содан кейін Бейжіңге, содан кейін көршілес Хэбэй провинциясының қалаларына түсті. Апат салдарынан кем дегенде 34 адам қаза тапты. Сондай-ақ үйлер, кәсіпорындар, жолдар қирап, ауыл шаруашылық жерлері су астында қалды. Чжоуның фермасындағы су деңгейі 4 метрге жеткенін айтады. Және басқа көршілері су тасқынына дайындалуға тырысты, бірақ көрші ауылды бөгет бұзған кезде күш-жігер нәтижесіз болды. Мен су тасқыны биіктігі метр немесе 20-30 сантиметр болады деп ойладым. Бәрі осылай болатын кім білген, мұның бәрі кенеттен орнын алды. Джо өзінің фермасын соңғы 4 жылда әрбір еркін юанға инвестициялау арқылы дамытты. 4 жылдық инвестициядан кейін мен бір тиын таппадым. Инвестиция қайтарылмайды, енді бітті. Оның екі кәсіпорын үшін жалпы шығын шамамен 1 400 000 долларды құрады. Оның ішінде 1 000 000-нан астамы банктен алынған несие. Сонымен қатар Джоу қаласы орналасқан Бодин округінде су жүздеген көпірлермен бірнеше шақырым ауылдық жолдарға зақым келтірді. Тікелей экономикалық шығындар 2 400 000 000 долларға жетті. Бірақ апаттар мұнымен бітпейді. Метеорологтардың айтуынша Қытайдың солтүстік шығыс аймағында және Хайун тайфуны келуі мүмкін. Ол жақын арада Корей түбіне соғылуы мүмкін. Аусе Николас Барсбендегі ауыз қарттар үйінің тұрғындарына көптеген қуанышты сәттер сыйлады. Міне ол нағыз жұлдыз. Аптасына бір рет жас жігіт әжелермен хормен ән айтып, оларды жалынды билермен қуантуға келеді. Николайда Даун синдромы бар. 2 жыл бұрын ол ерікті болуды және қарттарға көмектесуді шешті. Үлестіру орталығында болған сұхбатында ол музыкаға деген сүйіспеншілігі туралы айтты. Ал мен бұл ол үшін жақсы орын болады деп ойладым. Енді Николай үшін қарттар үйіне бару нағыз мереке. Музыка менің өмірімнің бір бөлігі, ал ән айту менің ішкі дүнием. Мен ән айтсам, бақыттымын. Николас 8 жастағы әйелдерге жақын және түсінікті классикалық хиттерді орындайды. Бұл керемет, әдемі би. Бұл менің жүрегіме әсер етті. Оны ұлым сияқты сезінемін. Бізде оның бар болғаны бақыт.
Николстың өз қамқорлығын алғаны сонша ол тіпті 27 жасын қарттар үйінде атап өтті. Ал психологтар қарттардың жастармен тіл табысуы маңызды екенін айтады. Бұл оларға қажеттілік сезімін тудырады. Мексиканың солтүстігіндегі Сюдад Хуарес қаласында ақыр шекарасына жүздеген мигрант жиналды. Әлеметтік желілерде америкалық тарап кіруге рұқсат берді деген қауесетке байланысты адамдар жаппай келе бастады. Кейбір мигранттар ақыштың мобильді қосымшасы ресми арнасы арқылы баспана сұрағанын айтады. Осыдан кейін олар кездесуді апталап күтті. Енді олар дәл шекарада бағын сынап көрмек. Жалпы шекаралық қоршау маңына мыңға жуық адам жиналды. Бұл жерде халық көп. Өткен аптадан бері кейбір заңдар өзгереді деген қауесет тарады. Міне осында мыңнан астам адам жиналды. Өйткені қосымша арқылы өтініш беру көп уақыт алады. Көп деген адам 2-3 ай күтеді. Шекара ашылады деген қауесетті естідік. Біз осы мүмкіндікті пайдалануды ұйғардық және барлығымыз осында жиналдық. Биліктің бұл әрекеті мазақ. Қандай да бір шешім табуы керек. Ал шекарашылар халықты қауесетке сенбеуге шақыруда. АқШ шекарасы заңсыз миграция үшін жабық. Контрабандистердің өтірігін тыңдаңмаңдар. АқШ-тың иммиграциялық саясаты өзгерген жоқ. 8 бөлімге сәйкес рұқсатсыз келген адамдар мен отбасылар шығарылуға жатады. Азаматтығы жоқ адамдар туған еліне қайтарылуы мүмкін. Шығарылған адамдарға 5 жылға қайта кіруге тыйым салынуы мүмкін. АқШ үкіметі мигранттардан онлайн немесе елдеріне баспана сұрауын талап ете бастағанда олардың көпшілігі АқШ шекарасына саяхатын бастап Мексикада аяқтады. Енді Мексика адамдарға қызмет көрсету орталығын құруға уәде беріп, жұмыспен тұруды ұсынады. Ол Гватемаламен шекарада орналасады. Бірнеше айдан бері Суданнан келген босқындар легі Чад шекарасында адамдарды жанашыр жергілікті тұрғындарға салды. Олар босқындарды вагондармен уақытша лагерлерге тасымалдайды. Сонымен бірге аз ақша алады немесе мүлдем алмайды. Бұл судандықтардың ақшасы жоқ және өмірлері қиын. Ақшасы болса көмектесеміз, ақша болмаса қалай жасаймыз? Әскери қақтығыстар салдарынан адамдар Суданнан кетіп жатыр. Ол сәуір айында Судан армиясы мен әскерилендірілген жедел әрекет ету күштері арасында болған. Қақтығыс судандықтарды үйлерін тіпті елін тастап кетуге мәжбүр етуде. Көбінесе жанұялар өздерімен бірге көп заттарды алып жүгіреді. Кейбіреулерде мүлде ақша жоқ екендігі қиналтады, ал кейбіреулерінде аз ақша бар. Бұл судандықтарға қандай жағдай болмасын көмектесеміз. Біз барлығына көлік қызметін ұсынамыз. Соғыс бізді қуып шықты. Біз мұнда ештеңесіз келдік. Бірақ Ясир ағам бәрібір маған көмектесіп лагерге апарады. Мен оған ризамын. Өйткені менде ақша жоқ. Шекараға такси жүргізушілері де келеді. Олар күніне бірнеше рейс жасайды. Қызметтерінің негізінен үлкен багаж жоқ адамдар пайдаланады. Өткен шілде айы планетадағы рекордтық ең ыстық ай болды. Бұл туралы Еуроодақ климат қызметі хабарлады. Шілде айының орташа температурасы өнеркәсіпке дейінгі деңгейден 1,5 градус жоғары болды. Шілде айының бірінші аптасында екі экстремалды температура оқиғасы болды. Содан кейін Коперник қызметі оны бұрын-соңды болмаған ең жоғары температура деп атады. Енді тағы бірнеше аптадан кейін шілденің бірінші аптасы ғана емес, ең жылы болды деп айта аламыз. Климатологтар сондай-ақ бүгінгі деректерге сәйкес биылғы жыл рекордтағы 3-ші жыл деп табады. Температура орта есеппен 0,43 градусқа жоғары. Сарапшылардың пікірінше планета қазір Эль-Нино құбылысының бастапқы кезеңінде. Бұл тынық мұхиттың шекарасындағы ерекше жылы сулардың әсерінен болатын табиғи климаттық құбылыс. Осыған байланысты әлемнің көптеген аймақтарында ауа райы жылынып келеді. Эль-Нино соңғы 2016 жылы ерекше белсенділік танытты. Ғалымдар 2023 жылы 2016 жылдан асып түсіп рекордтық ыстық жыл болады деп есептейді.